Халықтың тұрмысын жақсарту президент жүктеген негізгі міндет. Петропавлдағы ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығы қоғамдық бірлестігінің атқарушы директоры Гүлбақша Мұсабаева халықтың тұрмыстық жағдайын жақсартудың басты тетігі экономика саласын дамыту деп санайды. Мықты дамып жатқан мемлекеттерге қарасақ, экономикасы жақсы дамыған. Олардың табиғи ресурстары мемлекеттік меншікте. Табиғи ресурстарының орны бізде байлығы 11-ші орында екенбіз. Сондықтан осы әлеуметтік әділеттікті орнату керек. Ең басты ой жаңа Қазақстанға жаңа экономикалық жүйе қажет.